Бисмиллахиррахманиррахим. Жаратушы иеміз Алла Тағала адам баласын көркем бейнеде жаратқан. Және осы жаратылыс ішіндегі ақылды да саналы осы ең кемел жаратылыс иесі болған осы адам баласы. Және адам баласының үлкен бір міндеті, үлкен бір жауапкершілігі бұл өзінің жаратушысын танып, оған иман етіп, оған құлшылық ету. Сонымен қатар жақсы мінездерді бойына сіңіріп, және жаман мінездерден, жаман әдеттен, жаман мінез құлықтан өзін тазастау екен. Жалпы біздің халқымызда бұрындарда осы дала тәрбиесі болған, дала мінездері болған, соның ішінде осы қазіргі біздің заманымыздағыдай нотариус сияқты кезінде ондай мекемелер болмаған себепті айтылған сөзге, айтылған уәдеге қатты мән беретін болған. Айтатын болсақ, екі сөйлеу ерге сын деген сөз болған, және айтқан сөз атылған оқпен бірдей деген сөз болған кезінде, және ер жігіттің екі сөйлегені өлген деген сияқты сондай бір тәлім тәрбиелік мән мағынасы бар сондай бір сөздер тәрбие құралдары болған екен. Енді бізде осы мұсылмандық міндетіміз деп білеміз осы уәдеге берік болу және уәдені орындау. Уәдеге берік болу бұл діни тұрғыдан алып қарайтын болсақ, бұл мұсылман адамға не болады екен? Бұл міндет болады екен. Құранда "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим ва ауфу бил ахди иннал ахда кана масуула" садақаллаһул азим. Осы аятта айтылған сияқты серттеріңді орындаңдар және сөзсіз серттен сұраласыңдар дейді. Демек, әрбір берген уәдемізге берік мұқият болуымыз керек екен. Және мұсылманның шамасы келмейтін іске уәде бермеген дұрыс болады. Сол сияқты өзі атқармайтын, өзі істемейтін жұмыстарды да, шараларды да айтқан дұрыс болмайды. Тағы да Құранда Бисмиллахиррахманиррахим, я айюхаллазина аману лима тақулуна ма ла тафъалун, кабура мақтан индаллахи ан тақулу ма ла тафъалун, садақаллаһул азим. Осы жоғарыда аятта айтылған сияқты, ей иман келтіргендер дейді, істемейтін нәрселеріңді неге айтасыңдар дейді, істемейтін сөздерді айту Алланың алдында зор ашуға себеп болады дейді. Сол себептен шамамызға қарай уәдемізді беріп, және істемейтін істерімізді, атқармайтын жұмыстарды да айтуға ол дұрыс болмайды екен. Осы жерде ілгергі уақыттағы имамдарымыздың бір оқиғаларын, қиссасын келтіріп кетсек болады. Имам Абу Ханифа рахимахуллах заманында, ол кезде құлдық заман болады, бір құл болып жүрген бір кісі имамымызға келіп қолқа салып, жаңағы жұма намазында осы құлды азат ету мәселесін, жұма уағызын айтуын өтініш қылады. Бәлкім сіздің уағызыңыздан, сіздің сұхбатыңыздан кейін қожайыным мейірімі оянып, мені азат қылар деген үмітпен уағыз айтасыз ба деп қолқа салады. Арада бірнеше апта өтеді, бір апта өтеді, екі апта өтеді, бірақ әлгі жаңағы құл азат ету тақырыбындағы уағыз жұмада айтылмайды. Арада бірнеше уақыт өткеннен кейін ғана барып, осы жұма уағызында осы имамымыз құлды азат етудің артықшылығын, оның сауабын, оның жай жапсарын, мән мағынасын түсіндірген кезде, сол күнгі жұма намаздан кейін әлгі манағы қолқа салған кісінің қожайыны келіп, оны Алла жолында азат қылады екен. Сол әлгі кісі имамға жолығып, рахметін айтып, бір сұрақ қояды тағы да. Сонда сұрағаны, мен сізге осыдан бірнеше апта бұрын қолқа салып едім, бірақ сіз қазір ғана айттыңыз, бұл бірнеше аптаның бұндай кешігудің себебі сыры не деп сұрайды ғой. Сонда имамымыз не деп жауап береді? Сол кезде қолымда дайын қаражат болған жоқ дейді. Бірінші өзім қолыма қаражат мүмкіншілік болған кезде өзім құл сатып алып, құлды өзім азат етіп, сосын барып елге, сосын барып ел жұртқа, халыққа уағыз насихат айттым деген екен. Міне құрметті ағайын, осы жоғарыдағы аяттарға біздің имамдарымыздың қандай үлгі өнеге қылып, қандай қылып амал жасау керек екенін көрсеткенін бізге соны байқасақ болады. Уәдеге берік болу жалпы бұл мұсылмандық міндет еді, және бұл адамның абыройын көтеретін, адамның мерейін үстінен қолатын нәрсе. Ал уәдеден тайқу, уәдені орындамау бұл адамның жаңағы абыройсыздығына және адамның жаңағыдай жазаға лайық болатынына бір себеп болатын жағдай екен. Ан Аби Хурайрата ани Наби саллаллаху алейхи уассалам қала аяту мунафиқи саласа деп басталатын хадисте мұнафықтың белгісі үшеу дейді. Біріншісі сөйлесе жалған сөйлейді, екінші уәде берсе уәдесін орындамайды, үшінші аманатқа қиянат қылады дейді. Демек осындай да бір кеселдер, осындай бір дерттер адамның бойынан табылатын болса не істеу керек екен? Дереу ондай кеселден, ондай қателіктерден барынша құтылып, барынша тазаруға әрекет қылу керек. Яғни өзінің тәубесімен, истиғфарымен,
өзінің иман ықыласымен бойындағы кем-кетіктерді кетіруге әрекет қылу керек екен. Осы орайда бабамыздың, Шәкәрім бабамыздың сөзін айтсақ болады. Өз ойыңды мазалап, өз бойыңды тазалап, өзіңмен алысып өлгенше дейді. Яғни бар шамамыз келгенше қарай өзіміздің бойымыздағы жат қылықтардан, жат әдеттерден сақтанып, тазарынып, шамамызға қарай тек қана ізгілікке, имандылыққа, тақуалыққа қарай қадам басуымыз керек. Алла Тағала баршамыздың разылығын алсын және Алланың өзінің мейіріміне қарай, рахымына қарай баратын жолымыз жеңіл болсын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك